Ал Ақтауда алғаш рет Қазақстан өндірушілерінің конгресі өтті. Өнім өндірушілер, жабдықтаушылар және отандық тауар мен қызмет түрлерін тұтынушылар тәжірибе әрі пікір алмасты. Ал жиын соңында конгресс хартиясы қабылданды. Оны жүзеге асыруға нұсқаулық ретінде бизнесті сапалы жүргізу стратегиясының жобасы да мақұлданды. Конгресстің Маңғыстауда өткізілуі бекер емес. Еліміздегі ұлттық компаниялар мен олардың еншілес құрылымдарының өндірістік базасының басым бөлігі осында орналасқан. Жергілікті билік нақты бағытта ұстанады. Ол бизнеске қолайлы жағдай жасау. Сондықтан осы конгресті ұйымдастырдық. Жиын тараптар арасында ынтымақтастық орнатып, жаңа мүмкіндіктерге жол ашады деп сенемін. Жауапкершілік, тиімділік және сапа. Отандық өндірушілер мен қызмет ұсынушылардың негізгі ұстанымы осындай болуға тиіс. Кәсіпорындар бәсекеге барынша қабілетті және экологиялық таза тауар шығаруға міндетті. Өнімді тұтынушыға дейін жеткізу ұстанымдары да күшейтілуі керек. Конгрессте қызу талқыланып, баса көңіл бөлінген тұс осы. Қазмұнайгаз отандық өнімдерді әрқашан қолдайды, тұтынуға дайын. Дегенмен бізде өндірістің тиімділігін арттыруымыз керек қой. Кей өндірушілер бізге сапасыз тауарлар жөнелтеді. Жиын қорытындысы бойынша тұтынушылар мен өндірушілер арасында әділдік пен ашықтықты қамтамасыз ететін хартия қабылданды. Маңызды құжат аясында жауапты және сапалы бизнес жүргізудің стратегиялық жобасы мақұлданды. Мөлдір Мұсаева, Фархат Шатқам, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Маңғыстау облысынан.